Сәлем, достар, менің есім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімімін. Бүгін біз сіздермен ферментті және оның қасиетін қарастырамыз. Фермент. Фермент латынша сөз ашытқы дегенді білдіреді. Егер де ашытқыны грекшеге аударсақ, онда энзим болады. Яғни энзим және фермент екеуі бір нәрсе, біреуі латынша аталған сөзі, екінші грекше. Сонымен фермент дегеніміз не? Фермент ол тірі организмдердегі реакцияларды жылдамдығын арттыратын катализатор. Яғни фермент катализатор. Бірақ бұл биоорганикалық қосылыстардың катализаторымыз тірі организмдегі катализатор болып табылады. Оның негізгі функциясы реакция жылдамдығын арттыру тірі организмдердегі. Қалай арттырады? Сол реакцияларды басқа бір кезеңдерге бөліп, олардың активация энергиясы төмен жолдарды ұсынып, жылдамдықты арттырады. Ферменттің бірнеше ерекше қасиеті бар. Біріншіден, фермент өте үлкен нәруз молекуласы. Үлкен нәруз. Нәрузді өткен замақта қарастырдық. Ол амин қышқылдарынан тұрады. Екіншіден, фермент өте тиімді. Тиімді дегеніміз, мысалға, биорганикалық катализаторларды білесіздер, никель бар, платина, мысалға, темірдің иондары. Бұлар биорганикалық катализаторлар реакцияны бірнеше жүздеген есе, мыңдаған есе арттырса, фермент миллионнан триллионға дейін есе арттырады екен реакция жылдамдығын. Яғни, өте тиімді. Үшіншіден, фермент өте спецификалық. Яғни бұл орысша сөз, латынша сөз спецификалық. Дегеніміз не? Яғни бір фермент молекуласы, белгілі бір полипептидтерден тұрады, бір фермент молекуласы тек қана бір ғана қосылысты катализдейді. Мысалға, егер де біз биорганикалық катализатормен салыстырсақ, никель қандай реакцияларды катализдейді, ол қанықпаған көмірсутектерді қанықтырады, сутекпен мысалға. Никель этенді қанықтыруға да қолданылады, пропенді де болады, тағы да басқа, солай кете берсе болады. Платина электрохимиялық реакцияларды электрод ретінде қолданылады. Автокөліктердің выхлопной газ шығатын системасында каталитикалық конвертер ретінде қолданылады. Және басқа да реакцияларда ол қолдануы мүмкін платина. Ал катализатор болуы мүмкін. Ал фермент, мысалға бір фермент А, ол тек қана бір ғана қосылысқа ғана катализатор болып табылады. Мысалға, егер де біз А ферментінің тек қана этені ғана болады, яғни ол пропенмен реакцияға түспейді. Пропенді катализдеу үшін басқа фермент керек, F фермент керек, мысалға. Бұл жерде этен, пропен деген ол, бұл ондай мағынада емес. Яғни, әрбір сол қосылыс үшін өзінің жеке спецификалық ферменті қажет. Төртінші. Осы спецификалық болғандықтан, ол әрбір фермент бір қосылысқа тән болғандықтан, оларда ешқашан қалдық өнім шықпайды. Қалдық болмайды. Және бесіншісі, ферменттер тек қана қолайлы жағдайда жұмыс жасайды. Қолайлы жағдай. Қолайлы жағдай дегеніміз не? Бұл біріншіден температура. Температура қолайлы дегеніміз шамамен 35-40 градус Цельсий бойынша температура арасында. Егер де температура өте жоғарылап кетсе, мысалы 60-70 градус болса, ферменттердің активтілігі төмендейді. Немесе күрт төмендеп кетсе, 0 градус ферменттердің активтілігі төмендейді. Оларға қолайлы жағдай осы ғана. Никель мен платинаға температураны біз 500-1000 градусқа дейін көтереміз, олардың активтілігі өзгермейді. Ал фермент өте сондай бір нәзік, нәруз молекуласы болғасын өте нәзік болып келеді. Қысым, бір атмосфералық қысым болу керек, яғни бір атмосфера. Және pH шамамен 7. Бірақ әрбір ферменттің өзіне активтілігі жоғары болатын белгілі бір pH бар. Кейбір ферменттер мысалға pH қышқылдық ортада, pH 4-те жақсы жұмыс жасайды. Біреулер pH 7-те, біреулер pH 9-да. Сондықтан, бірақ жалпы негізі олар шамамен pH 7-де активті болады.
Енді бір мысал ретінде қарастырсақ, мынау зәр мочевина NH2 екеселенген CO, иә? Ол гидролизденген кезде аммиак және көміртек NH3 және көміртек диоксидін түзеді. Бұл реакция жай ғана су қоса салсақ, мочевинаға реакция жүрмейді. Оған міндетті түрде фермент қажет. Фермент уреаза деп аталады. Уреаза болса, реакция жүреді, болмаса жүрмейді. Сонымен оны былай схема түрінде көрсететін болсақ, мынау бізде уреаза үлкен нәруз молекуласы, иә? Мысалы, мынау уреаза дейік. У деп белгілейік. Мынау бізде қосылыс. Осыны біз катализ дейін деп жатырмыз. Ол қосылыс субстрат деп аталады. Яғни ферментпен реакцияға түсетін қосылысты біз субстрат деп айтамыз. Субстрат былай келеді. Мынау S деп белгілейміз, субстрат. Субстратпен біз фермент айтқанбыз, бір-біріне спецификалық. Яғни субстрат пен фермент екеуі әсерлескен кезде, реакцияға түскен кезде, олардың пішіні және өлшемі ұқсас болу керек. Сондықтан сол кезде ғана олар бір-бірімен әрекеттесуі мүмкін. Яғни, мысалға мынау фермент айтатын болсақ, уреаза, мынау субстрат, яғни олардың мына жердегі байланысуы мүмкін болу үшін олардың пішіні ұқсас болу керек, комплементарлы, және өлшемі ұқсас болу керек. Сол кезде ғана осы субстрат ферментпен әсерлеседі. Осы ферменттің субстратпен байланысатын жерін активті орта деп айтамыз. Активті орта. Активті орта. Яғни субстрат активті ортаға келіп байланысады. Әрі қарай не болады? Екеуі құлп пен кілт сияқты түсіндірсек болады. Мына құлп ол бізде фермент, кілт субстрат. Субстрат кірді құлпқа. Мынау қазір қосылды. У плюс С. Бұл екінші фаза. Үшінші фазада субстрат айрылады. Неге айрылды? Екі бөлек, мысалы, NH3 және CO-ға айрылды. Мысалы, мына жерден бөлінеді. Сол кезде фермент өзгермейді, фермент қала береді, ал субстрат бөлінеді, мысалы, мына жерден. Сонда одан мына бөлшек қалады және мынадай бөлшек. Сонда екі бөлшек. Екі бөлшекке бөлінеді. Субстрат бөлінді қандай заттарға? А және Б заттарына. Мынау фермент F уреаза өзгеріссіз қалды. Сонда біз осылай фермент және субстраттың реакциясын осындай үш сатыда көрсете аламыз. Екеуі, яғни субстраттың активті ортаға қосылуы, олардың құлп пен кілт сияқты байланысуы, әрі қарай субстраттың бөлініп ферменттен ажырауы. Осылайша фермент келесі субстратқа, дәл осы субстратқа катализатор болып қолданылады. Қазір осы фермент пен субстраттың реакциясын мысал ретінде көрсетейік. Мынау бізде ас қорыту жүйесінде трипсин, мынау бізде аспараген қышқылының қалдығы, яғни оны қандай болады? CH2 және CO-. Аспараген қышқылының қалдығы. Мында глициндер, мында тағы да глицин жан жағы. Оған келіп лизилдің қалдығы жанасады. Лизилдің қалдығы NH3 плюс және мынандай көптеген CH2-лер бар. Мынау бізде фермент. Фермент трипсин деп аталады. Трипсин. Ол ас қорыту жүйесі үшін қажет. Яғни трипсин болса ас қорыту жүреді. Енді мына оған субстрат келді. Лизилдің қалдығы. Субстрат келеді. Не үшін субстрат трипсинмен байланысады? Себебі трипсиндегі аспартат қышқылының қалдығы мен лизил қышқылының қалдығының арасында иондық байланыс болады. Сол иондық байланысының нәтижесінде олар бір-бірімен активті бөлігіне тартылады. Құлп пен кілт кіреді. Жан жағы бізде мында полярсыз глицин де полярсыз болғандықтан глицинге де жанасады. Мына жағында да полярсыз глицин, онымен де вандервальс байланыстарын түзеді. Нәтижесінде лизил қалдығы мен трипсиннің бөлігі бір-бірімен байланысып, әрі қарай лизил бөлініп, яғни субстрат
реакцияға түседі. Осылайша ас қорыту жүйесі бізде орналады. Қазір сіздермен ферменттерге қарама-қарсы қосылыстар, бұл ингибиторлар деп аталады. Олар реакция жылдамына керісінше тежейді, төмендетеді. Осыларға мысал келтіріп көреміз. Қазір біз сіздермен ингибиторларды қарастырамыз. Екі түрлі реакция бар. Ингибиторлардың екі түрлі реакциясы болады. Бәсекелестік және бәсекелеспейтін ингибиторлар. Ингибитор. Яғни ингибитор реакция жылдамдығын төмендететін ферменттер, иә? Бұларда молекулалар, яғни нәруыздар болып табылады. Екі түрлі несін көрсетеміз? Бәсекелесетін. Бәсекелесетін ингибитор. Яғни мына бізде энзим. Иә, энзимнің мына активті бөлігі. Мына бізде субстрат. Мына субстрат. Субстрат энзимге келіп, тартылуы мүмкін. Ингибитор қандай болады? Бәсекелесетін. Ол да субстраттың формасына кішкене ұқсайды. Яғни активті бөлігі ұқсайды, артшағы ұқсамайды. Мынау бізде ингибитор, мынау бізде субстрат, мынау бізде фермент. Фермент субстратты да қосады, ингибиторды да қосады. Алайда ингибитор мен субстраттың екеуінің ферментпен байланысуы бұл концентрацияға байланысты. Егер де субстраттың концентрациясы көп болса, онда реакция жақсы жүреді. Егер де ингибитордың концентрациясы көп болса, онда реакция нашар жүреді. Яғни бәсекелесетін ингибиторларды тежеу үшін субстраттың концентрациясын арттырсақ жеткілікті. Сонда ингибиторлар азаяды, реакция көбінесе ферментативті катализ орын алады. Енді бұл бәсекелесетін ингибитор, енді бәсекелеспейтін ингибитор болады. Мынау бізде фермент. Мынау бізде субстрат. Субстрат ферментке келеді. Ал бәсекелеспейтін ингибитордың ол субстратқа ұқсамайды, мүлдем басқаша. Мынандай формада болады. Ол ферменттің активті бөлігіміз активсіз бөлігінен келуі мүмкін, яғни артынан келеді. Артынан келген кезде не қылады? Мынандай өзгеріс болады. Ингибитор жабысады ферментке. Фермент нәтижесінде пішінін өзгертеді. Міне, фермент пішінін өзгертті. Не себепті? Артынан келіп молекула, яғни ингибитор қосылды. Фермент өзгерді, субстрат не қылады? Қосыла алмайды. Нәтижесінде реакция жүрмейді. Сонда бұл жерде, егерде біз бәсекелеспейтін ингибиторды қосатын болсақ, ол ферменттің пішінін және өлшемін мүлдем өзгертіп тастап, бұл жерде субстраттың концентрациясын арттырғанымен реакция жылдамдығы ешқалай өзгермейді. Себебі ферменттің формасы пішіні өзгеріп кетті. Сондықтан бәсекелеспейтін ингибитор қауіптірек бәсекелесетін ингибиторге қарағанда. Және онымен күресу өте қиын. Мысал келтіретін болсақ, гемнің және гемоглобиннің түзілуін алсақ болады. Мысалға белгілі бір реагенттен реагент А деп айтайық. Реагент А аласинтаза ферментімен аласинтаза бұл бізде фермент бірнеше аралық өнім түседі, аралық өнімнен кейін тағы да бірнеше кезеңдер болады, тағы да аралық өнімдер түседі, ең соңында бізде гем түседі. Гем бұл метал органикалық қосылыс, ол гемоглобиннің құрамында болады. Егер де аласинтаза көп болса, бұл фермент, гемнің концентрациясы көбейеді. Гемнің концентрациясы көбейгеннен гемоглобиннің концентрациясы да көбейеді қанның құрамында. Алайда осы гемнің концентрациясы тым асып кеткен кезде ол аласинтазаға ингибитор болып табылады. Гемнің концентрациясы артады, ол аласинтазаны ингибирлейді, сондықтан гемнің әрі қарай түзілуі бәсеңдейді. Нәтижесінде сонда біздің ағзамыз гемнің және гемоглобиннің мөлшерден тыс түзілуін осы гем қадағалап отырады екен. Ингибирлеп отырады. Егер де көбейіп кетсе, өзі ингибитор болып аласинтазаны бәсеңдетеді. Егер де азайып кетсе, онда аласинтаза гемнің түзілуіне жол ашады.
үлкен ересек адамдарда сол гемоглобиннің мөлшері шамамен 120-160 грамм миллилитрде болу керек. Яғни одан көп асып кетсе, гемнің өзі оны тежейді екен. Сонымен оқушылар, бүгін біз ферменттерді қарастырдық. Ферменттер жалпы тірі организмде реакцияларды катализдеп, реакция жылдамын арттырады екен. Олардың ерекшеліктері бар. Және ферменттердің жүру процесіне ингибиторлер кері қарама-қарсы әсер беру мүмкін екен. Ол кейде ингибиторлердің пайдасы да болады. Яғни біздің ағзамыздағы кейбір компоненттердің мөлшерден тыс артып кетпеуін олар қадағалайды екен. Осымен сабағымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса видеоның астына жазыңыздар. Мен міндетті түрде жауап беремін. Сау болыңыздар.